Австралияның шығысы қуаңшылықтан зардап шегуде. Салдарынан Ричард Огливия есімді фермер әлсіреп қалған 600 бас ірі қарасын атып тастауға мәжбүр болған. Жеуге шөп, ішерге судың болмауынан үй жануарлары әбден жүдеп құр сүдесі қалған. Фермердің сөзінше ол қуаңшылықтан биыл 150 мың долларға жуық шығынға батты. Бұған қоса баптап өсірген үй малын өз қолымен қырып тастауға мәжбүр болған үшін жан ауырып әбден күйзеліске түскен. Өзге шаруалары да биыл бұрын соңды болмаған құрғақшылық жайлығын айтады. Әдетте суға толы дамбаларды әбден құрғап кеткен. Тұрғындар жаңбырға зәру, ал метеорологтар осындай ауа райының әлі де сақталатынын ескертіп отыр.